Жаратылыстану. Сабақтың тақырыбы магниттік қасиеттер. Оқу мақсаты магнит көмегімен әртүрлі металдардың магниттелу қасиетін зерттеу. Енді магнит туралы біраз мәлімет алып алайық. Тек қана 9 металл ғана магниттелу қасиетіне ие екен. Оларды ферромагнетиктер тобына жатқызады. Феррум деген темір деген ұғымды береді. Барлық магниттер темір, кобальт және никельдің қойындысы болып табылады. Мысалы, алюминий және алтын сияқты металдар магниттелмейді. Магниттің екі полюсы болады: солтүстік полюс және оңтүстік полюс. Олар сәйкес көк және қызыл түске боялады. Солтүстік полюсты N әрпімен белгілейміз, оңтүстік полюсты S әрпімен белгілейміз. Біртекті полюстар бір-бірінен итеріледі. Ал әртекті полюстар тартылады. Мысалы, біртекті полюстар дегеніміз минус-минус бірін-бірін итереді, олар бір-біріне тартылмайды. Немесе плюс-плюс бірін-бірін итереді, олар бір-біріне тартылмайды. Ал егер әртекті болса, яғни плюс-минус болатын болса, магниттер бір-біріне тартылады екен. Яғни әртекті полюстер плюс-минустар бір-біріне тартылады. Мұндайды өзің күнделікті өмірде көріп жүрген боларсың. Талқылау сұрақтарын оқып, жауаптарын тыңдап көрейік. Магнит қандай заттарды тартады? Әрине, магнит металл заттарды тартады. Магнит қандай заттарды тартпайды? Магнит пластмассаны, қағазды, тағы басқа заттарды өзіне қарай тартпайды. Өйткені олардың құрамында темір жоқ. Магниттің неше полюсы бар? Жаңа айтқанымыздай, магниттің екі полюсы бар. Олар қалай аталады дедік? Олар солтүстік полюс және оңтүстік полюс деп аталады. Олар қалай белгіленеді? Солтүстік полюсты N әрпімен белгілейміз, ал магниттің оңтүстік полюсын S әрпімен белгілейміз. Дәл осыны біз компастан көріп жүрміз. Қазақша тұспағдар. Жаңа айтқан оңтүстік полюс және солтүстік полюс қандай түстермен боялады деп сұрайды. Солтүстік полюсты көк түспен бояймыз, оңтүстік полюс қызыл түспен боялған. Магнит кедергінің арғы жағындағы заттарды тарта ала ма? Иә, тарта алады. Мысалы, шынының, қатты қағаздың, ағаштың ар жағындағы темірі бар нәрсені бер жағында тұрып магнитпен тартып жылжытуға болады. Магниттердің бір-бірімен әрекеттесетін немесе әрекеттеспейтінін тексеріп көрейік. Яғни, магниттерді бір-біріне жақындатсаң, магниттер бір-біріне тартылады. Яғни, олар әртекті, плюс-минус. Енді магнитті аударып, басқаша бір-біріне жақындатып көрсең, олар бір-бірінен тебіліп итеріледі. Яғни, олар біртекті полюстер. Яғни, минус-минус немесе плюс-плюс. Қолыңа екі магнитті алып, осыны жасап көруіңе болады. Егерде магниттер бір-біріне тартылса, біреуі плюс, біреуі минус. Ал егерде магниттер бір-бірінен итерілсе, яғни тартылмаса, бірін-бірін итерсе, онда екеуінің де бірдей полюсте болғандығы. Магниттің күшін өзгертуге немесе оның магниттік қасиетін жоюға бола ма? Әрине болады. Егер магнитті қатты ұратын болсақ, немесе оны қыздырып отқа жағатын болсақ, оның магниттік қасиеті жоғалып кетеді. Магниттерді қайда пайдаланамыз? Магниттерді біз күнделікті тұрмыста пайдаланып жүрміз. Оны медицинада, МРТ-да пайдаланады, компьютерлік тексеруде, физиологиялық емдеу орындарында
және зауыттарда да пайдалана береді екен. Ал үйде біз оларды көбінесе мебельдердің жақтауларынан көре аламыз. Олар есік жақтауларын мықтап ұстап тұруға көмек етеді. Темірі бар заттарды магниттеуге болады екен. Қолыңа қайшыны ал, оны магнит бойымен бір бағытта бірнеше рет жүргіз. Онан соң қайшыны шегелерге не болмаса басқа да ұсақ темірі бар заттарға, немесе қағаз қыстырғыштарға, скрепкаларға жақындат. Сол кезде қайшының жүзіне сол заттардың өзіне қарай тартыла бастағанын көресің. Бұл темір заттардың магниттелетінін көрсетеді. Құрамында темірі бар заттар жақсы магниттеледі. Біз жер ғаламшарында өмір сүріп жатырмыз. Біздің жер ғаламшарын үлкен алып магнит деуге болады. Біздің ғаламшарымыз жердің қойнауында темір көп. Сондықтан біздер солтүстік пен оңтүстікті компаспен тауып аламыз. Жер шарын өте алып магнит деуге болады. Оның оңтүстік және солтүстік полюстері компастың тілдерін өзіне қарай тартып жылжытуының арқасында біздер оңтүстік бағыт пен солтүстік бағытты табады екенбіз. Енді тапсырма орында. Суретке назар салып қарап отырып, магниттелетін заттарды көрсет. Оны нұсқағышпен сызасың. Қай заттар магниттеледі? Қосымша біліп жүр. Алтын, сақина сырғалар, білезіктер және алюминий заттар магнитке тартылмайды. Енді ең жеңіл металл литий екенін, ең ауыр металл осмий екенін, электр тоғын өте жақсы өткізетін күміс, мыс, алюминий екенін, ең күшті магниттелетін темір, ең коррозияға төзімді, шыдамды, яғни қарайып даттанбайтын алтын, күміс, платина екенін, ең оңай балқитын металл цезий екенін, ең қиын балқитын вольфрам екенін, ең қатты металл хром екенін біле жүр.